Жұмағұл деген Байжігіттің үлкен 10 шақты тараудан тұратын күйі, соның 3 тарауын тартып. Мына жалпы Жұмағұл туралы Мұхтар Мағауиннің айтқан пікірі бар. Ол енді кезінде білесіз ғой, цензура болды, идеологиялық көп нәрсені айтуға болмайтын болды. Сосын кейін Байжігіттің атын шығару үшін көп нәрсені айтпау керек болды. Өйткені бірдеңелерді айтып қоятын болсаң, ойбай, онда керек жоқ деп Байжігіттің атын өшіре салады жоғарыда тұрғандар мысалға. Сондықтан Байжігіттің күйлерін шығару үшін, атын шығару үшін мысалға айтайық, зерттеу үшін мысалы Мұхтар Мағауин көп нәрсені айтпай, ана күйдің өзі тым құрмаса шықсын деп маңайындағы әңгімелерді айтпаған. Жұмағұлдың хикаясы бола, аңыз күй ғой. Жұмағұл деген бір шебер болады, сол ағаштан ат жасап аспанға ұшады. Сосын ақ патша, енді орыстың патшасы ғой, ол мынау маған жау адам екен деп әскер жіберіп Жұмағұлды ұстаттырып алады. Сонда Жұмағұл аспанды ұшып жүрген кезде ана атының азығы таусылып, өзінің азығы таусылып жерге түскен кезде оны орыс жағы ақ патшаның әскерлері ұстап алады. Сосын ақ патшаның алдына алып келеді, сонымен оны азаптап өлтіреді. Сонда ана күйдің ұзын ырғасы былай, ана Жұмағұлды ұстап әкетердің алдында жаңағы қолбасшыға айтады, сен шын жігіт, шын ер болсаң мен үй ішімен қоштасып шығайын дейді. Сонда күйлер, оннан астам күй, әкесінің жылағаны, ағасының жылағаны, қарындасының жылағаны осылай тарау-тарау күй болып кетеді. Сонда ана мұхаң жаңағы Мұхтар Мағауиннің пікірі былай еді, кезінде оны жазбаған ол кісі, өйткені Байжігітке не зиян келіп қалады екен деп жазбаған. Енді айта беруге болады. Мына Байжігіт енді орыстарменен келіссөздерге қатысты ма білмеймін дейді жаңағы мұхаң айтады. Бірақ ол қалмақ пен қазақтың арасындағы соғыстың үлкен тәжірибесінен өткен, жалпы езгіде болу, жеңілу, жаудан жеңілу, бас еркінен халықтың саяси өзінің бостандығынан айырылу дегеннің не екенін өте жақсы білген. Сондықтан болашақта Қытай мен Россия сияқты алып елдердің ортасында қалған қазақ күндердің күнінде әйтеуір біреуінің боданы болады. Сол кезде жаңағы еліңнің азаматы, қазақтың, алаштың азаматы, мысалы елдің қамын ойлаған азамат осылай айдалатын болады, қолына кісен салынып айдалатын болады деп деген идеяны айтқан дейді Байжігіт өзінің күйлерінде. Өйткені кешегі Әлихан, ақсақал, бөкейхан, мағжандар, Ахмет Байтұрсыновтар, сол Жұмағұлдар ғой былайша айтқанда, шынына келетін болса. Ал енді жаңағы Жұмағұлдың бірінші тартатын тарауы мына Жұмағұлды шығарып салып тұрып әйеліменен екеуін көрісіп жылаған дейді. Жаңағы екеуі екі шекте, жаңағы өзі үстіңгі шекте, әйелі астыңғы ма? Әйелі басының үстіле ғой ол. Сол, енді екеуін қоштасып жылаған дейді. Thank you.
олай ханға қатысты деректерді атып шығарса ма, ғылыми деректерді? Бірде Мұқаң Мұқтар Мағауин ағамыз бір дерек көрсетті маған. Мына қазақ-орыс қатынастары деген бір үлкен кітап бар, баяғы ішінде қазақтың қазақ ордасының ең алғашында Россиямен қатынас орната бастағанын, сол 17-16 ғасырлардан бастап күні кешеге дейін арада болған қатынас қағаздар, хаттар, соның бәрі топтастырылған бір үлкен кітап бар. История казахско-русских отношений деп атады. Үш ғасырдың қатынасы ішінде таңбаланған. Сонда Мұқаң көрсетті, бірақ сол Байжігіт бекен әлде басқа бір аттас адам болуы мүмкін, бірақ менің ойымша осы Байжігіт сияқты деп, сол кісі мына тарихи дерек кәдімгі шын болған адам деп маған көрсетті. Сонда ана айтылған бір ұмытпасам Шпрингер деген генерал, орыстың генералы, мына орын сол мына Сібір жақта бір қаланың округтің генералы болу керек, сол бір сөзінде былай дейді: Байжігіт мырза Абылай ханның ең жақын адамы және сырларын айтатын адамы деп сөйлейді. Яғни бар екен, сақталған екен ғой. Мысалы үшін оны сұрап отырғаным, Савичевтің 1868 жылғы Уральский войсковый ведомство газетіне жазған Құрманғазы туралы мақаласы, я болмаса Адольф Янушкевичтің 1850 жылдары Қарқаралға барып Тәттімбет туралы жазғандары әсер етеді. Мынау материалыңда, деректеріңде жақсы екен. Енді келесі жаңағы Жұмағұлдың екінші тарауы. Мына енді сол Жұмағұл кетіп бара жатқан енді жаңағы әйелімен қоштасты ғой. Содан бір кезде енді анасы, Жұмағұлдың туған анасы, сол кәрі қобыздай аңыранып, орнынан көтеріліп, зарлап, жылап сөйтіп қоштасқан деп айтады. Соны тартып берейін. Орындаған күйлеріңнің үні Алланың құлағына шалынып, мынау көріп отырған теледидар көрермендері, естіп отырған жақсы тыңдаушы құлаққа жетіп, бір ілтипатқа бөлін деп тілеймін. Оны айтып отырғаным, мен де өзім сияқты талай күйшілерді көрдік қой, енді көрдім. Басы сонау Әбікенді енді көре қойғамыз жоқ, Әбікен Қасенді. Ал енді Төлеген Момбек ағамыздың жанында жүрдік. Боранқұл Қошмағанбетов болды, генерал Асқар марқұм ел ішіне танылды. Мұхаммеджан Тілеуханов. Мұхаммеджан Тілеуханов, анау Өзбекстанда
Шағдар Ақылбек деген Ақбаланың күйлерін тартатын тағы бір керемет орындаушы бар. Сол сияқты мен өзімді сол сондай сайын даланың, сар даланың ортасындағы ұшқан бір өнерпаздардың ішіндегі солардың қатарынан қоямын. Рахмет. Өзің өнерің соны дәлелдейді. Ал енді қазір қояйын деп отырған сұрағым, осы қазір енді нарық заманына тірелдік қой. Осы Байжігіттің күйлері және домбырашылық өнер қалай насихатталуда? Газетте, радиода, телевизорда, теледидарда сенің өзің ойынша? Мен де сол анау үлкен әлеуметтің халықтың атына сөйлемей қойып, мен тек өзім тыңдаушы ретінде өз пікірімді айтайын. Тыңдаушы ретінде, радионы тыңдаушы ретінде және телевизорды, теледидарды көретін көрермен ретінде пікірім. Мен мысалы қазір көңілім толмайды. Өйткені өткен заманда, мысалы совет заман дейміз ғой, сол заманның өзінде қазақ үлкен ұлттық саясат жүргізіп отырған еді. Телевидение мен радиода ертеден сол кездегі мына архивте бар шығар, сол кездегі программаны алып қараңызшы. Ертеден кешке дейін күй тартылып, ән айтылып жататын болған қазақтың. Ал енді нарыққа өтсек, жалғыз Қазақстан өтті ме екен? Нергедегі Өзбекстан өтті, ол да нарықта отыр. Олар да сол саясат өзгерген жоқ, ертеден кешке дейін өзбектің әні, өзбектің күйі. Ал немене сонда мысалы радионың архивтері, телевидениенің архивтері өртеніп кетіп пе мысалы? Записьтер тұр емес пе жердің астында? Бұл жерін соны алып насихаттап отыру керек және нарыққа сілтеп, нарық болып жатыр анау уақыт, мынау уақыт деген нарықты мысалы Жапония сияқты елдердің бәрі нарықта отыр. Бірақ олар ешқашан өзінің ұлттық мәдениетін нарыққа құрбандыққа шалып берген жоқ. Мейлі тиімсіз болсын, мейлі пайда келтірмей жатыр, ана Эрмитаж дотацияда отыр ғой. Бірақ ешқашан нарықтың астына салып бермейді. Неткен ол ана ақша ретінде қайтпайды оның пайдасы. Оның пайдасы мына рухани дүниеден қайтады. Мына ұрпақ, жақсы ұрпақтың тәрбиесінен толыққанды патриот ұрпақ өсіп шықса, яғни сол дәстүрлі мәдениетке жұмсаған ақшаңыз босқа кеткен жоқ деген сөз. Сондықтан Байжігіт жалғыз Байжігіт қана емес. Бұл жерде бүкіл қазақтың ұлы композиторлары, қазақтың классиктері өткен замандардағы мысалға айтайық. Солардың бәрі егер біз сол насихатты тоқтатып, ұлттық саясаттан бас тартатын болсақ, солардың аруағы атып кетеді бізді кейін. Байжігіт 18-ші ғасырдың өкілі. Солай емес пе? Яғни 19-ші ғасырдағы біздің өмір сүрген алдындағы Құрманғазы, Дәулеткерей, Тәттімбет, Баламайсан, Қазанғап, Дайрабай. Естай, Біржан, Ақан, Жарылғапберді, Мәди, енді қазақта көп қой. Солардың алдыңғысы қой. Солай емес пе? Осы тұрғыдан алғанда Байжігіт Қорқыт пен Фараби мен Құрманғазының ортасында тұрған композитор екен деген. Жалғастырушы. Иә. Оның үстіне жаңағы түні мына Жұмбақ қазақтың музыка зерттеушілік ғылым үшін түнек болып келген, жұмбақ болып келген заман емес пе? Өйткені 18-ші ғасырдан жеткен дерек аз, Байжігіттен басқа композитор мен естіген жоқпын. Мысалы айтайық. 19-ші ғасырға қазақтың жұрттың ойынша мына зерттеушілердің істеп жүрген бұл. Қазақ 19-ші ғасырда ғана қазақтың мәдениеті дамыды, 19-ші ғасырда ғана шыңға шықты деп айтады. Жарайды, ал солай болып болсын. Бірақ шыңға шығу үшін ар жағында топырақ құнар күшті болу керек емес пе? Ана ар жағында үлгі күшті болу керек қой. Сол үлгіден ғой. Сол біреудің иығына тұрып қана, біреуді өткен домбырашына соның өнерін тиянақ қылып, аяғың астына тіреп барып шыңға шыға аласың ғой. Ал бай қара жерде тұрып, ауада тұрып, мысалы фундаментсіз қалай? 19-ші ғасырдың ұлы өнері ол 19-ші ғасырда туа салған жоқ, бір-ақ күнде туа салған жоқ. Оның ар жағында үлкен дайындық болған ғой. Сол емес пе? Рахмет әңгімеңе. Енді жаңағы Жұмағұлдың соңғы тарауын тартып жіберсең осы өзің бүгінгі хабардағы. Үлкен қасіретті шығармалардың ішінде бір юмор болады. Сол мына юморлық тармағы деп ойлаймын, өйткені мына бұл жерде қарындасы мен пұшық жеңгесі көрісіп жылаған дейді. Жұмағұл? Иә. Қарындасының астыңғы шекті, пұшық жеңгесі үстіңгі шекті. Сонда ана пұшық жеңгесінің танауына мыңқылдап сөйлегенін келтіреді. Бұл күлкілі нәрсе әрине. Жаңа өзіміз айтқан. Thank you.
домбырашылық өнер қонған, оның үстіне Байжігіттің күйлерін жеткізген Таласбекке біз бүгінгі хабарға қатысқандығы үшін үлкен рахмет айтайық.